Ал Жамбыл облысы Жамбыл ауданында алғаш рет Конго Қырым безгегінің вирусы табылды. Бұған дейін бұл аймақ табиғи ошақ саналатын аудандар тізімінде болмаған. Мұнда 37 жастағы азаматты кене шағып, ол ауруханадан бірақ шықты. Науқас үйіндегі сауын сиырының желіне жабысқан кенені тазалап жатқан кезде дертті жұқтырған көрінеді. Дәл осындай оқиға Талас ауданында да тіркелген. Қазір мамандар жергілікті жерлерге шығып, алдын алу, залалсыздандыру шараларына кірісіп кетті. 30 мыңнан астам кене жиналып, зерттеу жүргізілген. Оның 3,7%-ында аталған қауіпті жұқпалы аурудың вирусы анықталып отыр. Басым ауырды, қысқым келді, бірақ қысқан жоқпын. Температурам көтерілді, 39-ға дейін барды, 40-қа жеткен жоқ, 70-ді жетерді дейсінде жағдай болды. Сонымен ертесіне сразу өзіміздің амбулаторияға барып, сразу қан тапсырып сөйттім. Сөйтіп осы жаққа келдім. Ауыл шаруашылық малдардың миграциясы бар. Сондықтан осы малдармен бірге кенелер де келуі мүмкін. Оның кенелердің ішінен осы індеттің қоздырғышы да болуы мүмкін. Сондықтан ешқандай ондай кепіл дейді, анау жерде болмай, мынау жерде болмай деген кепіл жоқ.